Лисаков орталық кітапханасы Қазақстан жаңа даталар, жаңа адамдар атты ақпараттық сағатын ұсынады. Бұл тәуелсіздігіміз жарияланған 1991 жылғы 16 желтоқсан ұлт шежіресінде алтын әріппен жазылған тарихи күн. Елдігіміздің еңсесі тіктеліп, шаңырағы көтерілген құтты оқиғаға 30 жыл толатын аса маңызды дата. Яғни 2021 тәуелсіздігіміздің торқалы тойын атап өтетін тарихи жыл. Биылғы жылы елімізде атап өтілетін тарихи даталар өте көп. Бұл ұлы ағартушы Ыбырай Алтынсариннің туғанына 180 жыл, Жыралыбы Жамбыл Жабаевтың туғанына 175 жыл, Алаш арысы Әлихан Бөкейханның туғанына 155 жыл, атақты палуан Қажы Мұқан Мұңайтпасовтың туғанына 150 жыл толады. Сондай қазақ өнерінің майталманы Манарбек Ержановтың туғанына 120 жыл, композитор, музыка зерттеуші, педагог Ахмет Жұбановтың және Қазақстанның халық әртісі Латиф Хамидидің туғанына 115 жыл толады. Сол сияқты биыл жалынды ақын Қасым Аманжоловтың туғанына 110 жыл толса, қазақ бокс спортының атасы Шоқыр Бөлтеғұлының туғанына 105 жыл толады. Бұлардан басқа 2020 жылы атақты заңгер академик Салық Зимановтың туғанына 100 жыл толса, даңғылы ақын Мұқағали Мақатаевтың, мемлекет қайраткерлері Өзбекәлі Жәнібеков пен Өмірбек Жолдасбековтың туғанына 90 жыл толады. Атақты ақын Олжас Сүлейменов пен ақын Марфуға Айтқожина, жазушылар Сайын Мұратбеков пен Қабдеш Жұмаділовтің туғанына 85 жыл толады екен. Бұларға жалғас танымал ақын жазушылар Бексұлтан Нұржекеев пен Исраил Сапарбай 80 жасқа толмақшы. Ал тұңғыш ғарышкер Тоқтар Әубәкіров пен белгілі сазгер Кеңес Дүйсекеев 75 жасқа толады. Яғни әлем күнтізбесінен жаңа парағын ашқан 2021 жыл ұлт руханияты үшін даталы оқиғаларға толы. Атап айтқанда 1916 жылы патшалық билікке қарсы қазақ даласында өрбіген ұлт азаттық қозғалысқа 105 жыл толса, 1921 жылы 22 наурызда Ташкентте жас Алаш газеті жарық көріп, 14 наурызда Верный қаласын Алматы деп атау жөнінде қаулы шықты. Бұл даталы оқиғаларға биыл 100 жыл. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласындағы ең соңғы аталған міндеттерінің бірі 100 жаңа есім жобасын көтеру болатын. Бұл әрине біріншіден кімдердің есімі және оларға берілетін баға қандай болмақ деген сұрақтарды туындатады. Қазақстандағы 100 жаңа есім жобасы тәуелсіздік жылдарында табысқа жеткен, еліміздің әр өңірінде тұратын түрлі жастағы, сан алуан этнос өкілдерінің тарихы. Міне бұл елбасы айтып отырған жобаның ерекшелігі. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында жүзеге асқан Қазақстанның 100 жаңа есімі жобасына Қостанай облысы атынан қатысып жеңімпаз атанған 3 азамат бар. Олар спортшы, конькимен жүгіруден әлем және Азия чемпионы, Қазақстанда конькимен жүгіруші, спринттік көпсайысшы, Қазақстан Республикасының халықаралық дәрежедегі спорт шебері Денис Кузин, Қазақстанның еңбек ері, Қарасу агроөнеркәсіп кешені жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің бас директоры Алмат Тұрсынов және кәсіпкер Жас Қанат 2006 жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің бас директоры Қайрат Майышев.